Телеферді одан әр жалғастырамыз. Қымбатты көрермен, өте маңызды тақырыпты қозғағымыз келіп отыр. Мобильді аударым. Қазіргі таңдағы өзекті тақырыптардың бірі азаматтардың мобильді аударым бойынша банктер салық органдарына қашан ақпарат бере бастайды. 2025 жылға дейін табысы туралы салық органдарына ақпарат берілетін адамдар тізімі кеңейеді. Бұл сұрақ төңірегінде жауап беру үшін арнайы маман шақырып отырмыз. Қазақстан Республикасы Қаржы министрлігі мемлекеттік кірістер комитеті басқарма басшысының орынбасары Айнұр Сартаева. Қош келдіңіз, қайырлы таң. Қайырлы таң. Көңіл-күйіңіз қалай, барлығы жақсы ма? Жақсы, рахмет. Бүгін осы көтеріліп жатқан мәселенің мән-жайын ашып айқындап берсеңіз, енді 2022 жылдан бастап мемлекеттік кірістер органдарына екінші деңгейлі банктер азаматтардың кіріс шығын туралы мәлімет береді. Енді 2025 жылға деңгей-деңгеймен басты мақсат қандай? Осы турасын айтып өтсеңіз. Басты мақсат, енді қазір өздеріңізде күнделікті өмірде көріп жатқан шығарсыздар, дүкендерге барасыздар, басқа да әртүрлі қызметтерді қолданасыздар, сонда Каспи аударыммен, басқа да мобильді аударымдармен ақшаны төлеп жатады көбісі. Бірақ дегенмен кәсіпкерлер бұл ретте ең болмаса жаңағы төлем түбір, жаңағы фискалды түбіртекті беру керек болатын. Бірақ фискалды түбіртекті бермеу фактілері көп орын алып жатыр. Бізге мысалы қазіргі уақытта тек былтырдың өзіне 17 мыңға жуық шағым келіп түсті фискалды түбіртек бермейтін жөнінде. Және де бұл нені білдіреді? Яғни кәсіпкерлердің түбіртекті бермеуі бір жағынан бұл тұтынушылардың, сатып алушылардың құқығын шектеп отыр. Яғни тұтынушылар бұл ретте дүкенге барғанда сатып алған кез келген мысалы сүт болсын, нан болсын, оның мерзімі өтіп кеткен болса, егер де бұзылған болса, оны кейін қалай дәлелдей алады? Дәл осы фискалды түбіртек осы кезде дәлел болып табылады, оның құқығын қорғауға мүмкіндік береді. Ал мобильді аударымдарға байланысты енгізілген өзгерістерге келсек, негізі мобильді аударымдар бойынша көбісі қазір қалай айтсақ екен, дұрыс емес ақпарат таратып жатыр. Негізі туысқандардың арасында мысалы туған күн болады, біреу қайтыс болып жатады, басқа да ата анасына көмек беріп жатады, немесе балаларына көмек беріп жатады. Сондай-сондай аударымдарға байланысты ешқандай шектеу жоқ. Яғни бұл жерде бір күнде, мысалы бір күнде той болды делік, қымбатты көрермен. Той болды, қонақтарыңыз келді, бір 100 қонақ келіп сізге 10 мың теңгеден, 5 мың теңгеден аударды. Ол есептелмейді. Себебі бірақ күн аударым жасады. Бұл жерде айлап есептеледі негізінен. Осыны тарқатып айтып берейік, қымбатты көрермен, өздеріңізге түсіндіріп. Енді бұл жерде басты мақсат, яғни салықтан жалтаратын кәсіпкерлерді анықтау. Негізгі мақсаты, негізінен солармен күресу. Енді 2025 жылға дейін әртүрлі санат бойынша жыл-жылға әртүрлі санаттағы азаматтар бойынша мәлімет беріледі. Яғни тиісті органдарға екінші деңгейлі банктер. Тарқатып айтып берсеңіз, қандай азаматтар ең бастапқыда кімнен басталады сол турасында? Иә, бірінші алдымен жаңағы өзіңіз айтқан критерийлерді айтайық. Критерийлерге мысалы егер де бір азаматтың шотына, жеке шотына, кәсіпкерлік емес жеке шотына, енді жеке тұлға ретінде негізі бай бір жағын айтып кетейін, қазір негізі ұлттық банктің қаулысы бар. Жеке азамат өзінің жеке пайдалануына шот ашқан кезде онда бір тармақ бар. Яғни оны кәсіпкерлік мақсатта қолдануға болмайды деген. Иә. Яғни біз ол келісімге жаңағы банкпен карточка ашқанда солай соған біз келісім береміз негізі. Жеке адамдардың барлығы оған келісім береді. Яғни ол келісімді орындауына тиісті. Дегенмен көп жағдайда ондай емес болып шығып жатқаны рас. Ал жаңағы критерийлерге келсек, егер де 3 ай қатарынан ай сайын 100 адамнан, 100 әртүрлі адамнан аударымдар келіп түсіп жатса, жеке адамның шотына, сол жағдайда ғана туындайды бізде ол кісілерге қатысты сұрақ. Яғни 3 ай қатарынан әртүрлі 100 адам дегеніміз, яғни 3 айда 300 әртүрлі адамнан енді бай жобалап айтсақ. Аударымдар. Иә, аударымдар келіп түсіп жатса, сол жағдайда ғана ұлттық банк мемлекеттік кірістер комитетіне жаңа тізімде мына жеке тұлғаға байланысты осындай критерий анықталып отыр деп осындай ақпарат береді. Ақпарат береді. Яғни бұл жерде түсіну керек. Барлық азамат туралы ақпарат берілмейді. Тек қана осы аударымдар 300-ден 100-ден асқан адамдар ғана. Иә. Бұл жағдайда да онда да көбісі айтып жатыр, неге бұл жерде банктік құпияны ашып жатыр ғой деп. Банктік құпия ашылмайды. Яғни сіздің мысалы жеке шотыңызға кімнен ақша түсіп жатқаны жөнінде бізге ақпарат болмайды. Және қандай сомалар келіп жатқаны жөнінде де ақпарат болмайды. Қазіргі кездегі бекітілейін деп отырған жобадағы критерий бойынша осылай, яғни тек қана 300 адамнан, 3 ай қатарынан мысалы ай сайын 100 адамнан, әртүрлі 100 адамнан түсіп жатса, сол кезде ғана оған қатысты ақпарат беріледі. Ал кезең-кезеңдеріне байланысты айтсақ, өздеріңіз білесіздер, жалпыға бірдей декларациялауды енгізудің былтыр біз бірінші кезеңін бастап кеттік. 2021 жылы жеке тұлғалардың декларациясын
мемлекеттік қызметшілер, олардың жұбайлары, сонымен қатар оларға теңестірілген азаматтар, теңестірілген ішінде мектеп директорлары бар, квазимемлекеттік сектордың бірінші басшылары, және олардың зайыбы, жұбайы бар деген сияқты. Осы азаматтарға байланысты 2023 жылдың басында мемлекеттік кірістер комитеті банктерге 15 қаңтарға дейін тізім жібереді. Осы салықтық декларацияны тапсырған азаматтардың тізімін. Осы тізімге сәйкес ұлттық банк мемлекеттік кірістер комитетіне жаңағы мен бағана айтып өткен адамдарға байланысты егерде жаңағыдай сұрақ туындап жатса, тәуекелі жоғары болып тұрған кәсіпкерлік мақсатта әртүрлі табыстарды алып отыруға тәуекелі жоғары болып отқан азаматтарға қатысты ақпаратты береді. Сосын екінші кезең ол 2023 жылы бізде осы квазимемлекеттік сектордың және бюджеттік мекемелердің қарапайым қызметкерлері қатардағы солары жалпыға бірдей декларацияға кіреді. Яғни 2024 жылы әрі қарай дара кәсіпкерлер мен заңды тұлғалардың бірінші басшылары және құрылтайшыларына қатысты ақпарат беріледі. 2025 жылы ғана барып қалған басқа жеке азаматтардың барлығы, яғни қалған санаттар алдағы үш кезеңге кірмеген санаттағы азаматтардың барлығына қатысты ақпарат беріліп отырады. Енді бұл жерде жаңа өзіңіз дұрыс айтып өттіңіз, әлеуметтік желіде түрлі алып қашпа әңгімелер болып жатыр. Шенеуніктерге қатысты, мемлекеттік органда жұмыс істейтін қызметкерлерге қатысты, олардың табысын ресми түрде жариялайды, көрсетеді деген секілді. Бұл жердегі банктік құпия туралы айтып өтсеңіз, расымен де құпия сақталады. Яғни оны сіздердің органдарыңыздан басқа ешкімге жариялауға болмайды негізінен, осы турасын айтып өтсеңіз. Иә, әрине. Біз мемлекеттік орган болғандықтан ол ақпараттың өзін, бізде бүкіл кірістер органдарын, барлық қызметкерлерінің өзінің қолында болмайды ол ақпарат. Ол белгілі бір узкий круг дейді, байынша айтқанда бекітілген бірнеше азамат болады, соған байланысты ақпарат табатын. Және де ол ақпарат өзі жабық каналдар арқылы келеді біріншіден. Яғни банкке де біз ақпаратты жібергенде жабық каналдар арқылы жібереміз. Сол ол жерде онда да сізге тағы да бір қайта өтейін, басқа азаматтардан түсіп жатыр ақша, сол кімнен түсіп жатқаны туралы, қандай сомасы түсіп жатқаны көрсетілмейді. Тек қана ақшаны ай сайын 100 адамнан үш ай қатарынан алып отырса, егер де мысалы қаңтар, ақпан, наурыз үш ай қатарынан алып отырса, әртүрлі 100 адамнан алып отырса, енді ол байынша айтқанда логикаға сәйкес келмейді ғой. Егер де көбісі айтады, мен ата аналар комитеті болып жұмыс істеймін, немесе мен қайырымдылық ақшаларды жинаймын деп. Бірақ негізі қайырымдылық ақшаларды жинау үшін негізі заңдастыру керек ол әрекетті. Ол қайырымдылық арнайы қорлар бар бізде. Елімізде арнайы қайырымдылық қорлары өте көп. Сондай қорлардың аясында жұмыс істеу керек. Немесе өзі сондай жұмыспен болашақта айналысқысы келсе, ол азамат өзі осындай қор құрбаса болады. Ал басқа да себептері болған жағдайда ақша әртүрлі адамдардан түскен, ол кәсіпкерлік мақсатты емес болса, егер туыстарынан тағы басқа сияқты, онда ол бұл жерде жаппай соған салық бірден есептеп, штраф салып, айыппұл салып дегенде сөйтіп жаңағыдай туралап бір жаққа қалып тастайды деген әңгіме емес. Қорқудың қажеті жоқ ешқандай да. Біз негізі ашық мемлекеттік органбыз. Бұл жерде хабарлама жіберіледі ондай азаматтарға. Ондай азаматтар ешқандай ешнәрседен қорықпау керек. Сол хабарлама алғаннан кейін олар түсіндірме беру керек. Бұл ақша кәсіпкерлік мақсатта ма, кәсіпкерлік мақсатта емес па деген сияқты. Егер кәсіпкерлік мақсатта болмаса, соны дәлелдеп беру керек, тек қана болды. Басқа ешқандай ешнәрсе талап етілмейді. Енді яғни түсінгенім, қайырымдылықпен айналысатын жандар, егер бір арнайы қайырымдылық қоры болмаса, дегенмен мысалы науқастанып қалған сәбилер бар, балақайлар бар, соның ата аналарына тікелей эфирде қосып көмектесіп жатқан жандар, жомарт жандар жетерлік. Бүкіл ел болып, қазақстандықтар болып миллиардтап ақша жинап еміне көмектесіп жатыр өздері бірігіп. Яғни бұл жерде егер ата анасының шотына түседі ғой ақша, ата анасы қайырымдылық мақсатта түсіп жатқанын көрсетіп дәлелдесе, ештеңе болмайды. Ешнәрсе болмайды, тек дәлелдеу керек. Енді ол жерде құжаттары да бар, ол баласы шынымен де ауырып жатқан болса, науқастанғаны жөнінде, ол бұл жерде ешқандай қиындық тумайды. Түсінікті. Менің ойымша бұл жерде тарқатылып айтылды негізгі мәселелер. Енді бұл жүйені қалыптастыруда енді бізге қызық қой негізі. Әлемдік тәжірибе ескерілді ме? Себебі енді шетелдік киноларды, фильмдерді көріп жатқан кезде ойбай, салық комитетіне хабарласты деп тіпті қарапайым азаматтардың өзі ол жақты қорқып жатады. Ал бізде сәл мәдениет басқаша секілді.
негізінен. Енді бұл жүйе енгеннен кейін бәлкім расменде әркімнің өзінің келіп жатқан, кетіп жатқан ақшасын есептеп, реттеп жүретін секілді. Шетелдік тәжірибе ескерілді ме? Иә, дұрыс айттыңыз. Бізде кішкене мәдениет сәл басқашалау, сосын қаржылық сауаттылық барлығына күйе жақпай қояды, кейбір азаматтарда шыныменде төмендеу болып тұрғасында. Сол үшін біз бәрімізде соған атсалысып, сіз болып, біз болып, сол қаржылық сауаттылықты көтеру үшін түсіндіру жұмыстарын көбірек жүргізуіміз қажет. Негізі қазір дамыған біз экономикалық ынтымақтастық ұйымдары бар, ұйымы бар, сол ұйымына мүше елдердің барлығында басым бөлігінде жалпыға бірдей декларациялау енгізілген. О дегеніміз не? Жалпыға бірдей декларациялау аясында кез келген азамат бір мүлікті сатып алса, мәселен, пәтерді, ол өзінің сол пәтерді қандай ақша сатып алғанын көрсету керек. Ал жаңағы мобильді аударымдар мен бұл жерде жалпыға бірдей декларацияның кішкене байланысы бар. Себебі, мысалы, сіз ақшаны көптеп алып жатсыз, жаңағы басқа кәсіпкерлік мақсаттардан, бірақ кәсіпкер болып тіркелген жоқсыз, бірақ бір жаңағы кәсіпкерлік мақсатта бір үй сатып алыңыз немесе бір ғимарат сатып алдыңыз, сонда сізге қатысты сұрақ туындауы мүмкін. Сіз ол ғимаратты қандай ақшаға сатып алдыңыз? Мүмкін сіз біреуді тонап алған шығарсыз, немесе басқа ұрлап алған шығарсыз, немесе шыныменде кәсіпкерлік мақсатта тапқан табыстарыңыз бар шығар. Сол жағдайда сізге қарай сұрақ туындайды. Яғни бұл ретте айтайын деп отырғаным, кез келген азамат өзінің табысын заңдастырып алу керек. Қазір елімізде барынша сондай тенденция болып жатыр ғой, заңсыз ақша қайда, заңды ақша қайда деген сияқты, әртүрлі офшоры деп. Сол енді бұл жерде егер де бай қарасақ, бай мәдениетімізді көтерсек, егер де бай ойлау керек та, бюджетке түскен әр тиын ол біздің әлеуметтік салаға, біздің еліміздің жолына, инфраструктурасына, бізді қорғайтын күндіз-түні, түнімізді тыныштығын күзететін армиямызға, басқа да жаңағыдай еліміздің жаңағы қамтамасыз етілуіне, әлеуметтік мақсаттарға жұмсалуына кететін ақшалар. Негізі бюджетке кететін ақша қайда кетеді деп көп түсінбейді көп адамдар. Яғни бұл жерде кез келген адамда өзінің азаматтық борышы болу керек бірінші. Сезіну керек. Мен әр мысалы 10 теңге табыс таптым ба, одан мысалы 1 теңге, мен мысалы 10% өзім мемлекеттік қызметшімін, ай сайын жалақымнан табыс салығын төлеймін 10%. Біздің айлығымыз онша көп болмағанмен де сондай төлейміз мысалы. Бірақ бұл жерде сезіну керек, осы ақша қайда кетіп жатыр. Ол мәселен ана жақта бір онкологиямен немесе бір ауыр науқаспен ауыратқан бір бала болуы мүмкін. Соның емделуіне мүмкін ақша жетпей жатқан шығар бюджетте. Мысалы кез келген адам осы ақшаны қалтасына жымқырып жаңағыдай көлеңкеде ұстап жаңағы ұстап отырғаны мысалы ол сондай бір мақсаттарға ақшаның жетпей жатқанының артынан салдары бар. Қысқаса былай айтсақ, мемлекет біздің салығымызбен өмір сүреді ғой негізі. Мемлекеттік органдар біздің салық, яғни біздің де тарапымызда жауапкершілік болу керек. Бірақ мемлекеттік органдарда сәйкесінше есеп беріп отыру керек қой, енді екі жақ шамалы реттеліп отыратындай. Енді дәл осындай сұхбаттар қажет ақ, сіз секілді келіп бізге, біздің көрермендерімізге тарқатып айтып бердіңіз барлығын. Енді расымен де түсінікті болды қымбатты көрермен. Алып қашпа әңгімелерге сенбейік. Әлеуметтік желіде фейк ақпарат өте көп. Тек қана ресми мекемелердің ресми сайты бар, мемлекеттік органдардың әлеуметтік желіде парақшалары бар. Сол жерде жазылған ақпаратқа ғана сенеңіз. Егер түсінбесеңіз, хабарласыңыз, жазыңыз, туысқандардың чатында бір-бірінен сұрап, бір-бірін шатастырып, соңы даудамайға ұласатын жағдайлар болып жатады. Ондайға апармай қымбат көрермен, үкімет ашық, байланысуға дайын. Хабарласыңыздар. Айнұр ханым, алғысымыз шексіз уақыт бөліп келгеніңізге. Мобильді аударымдар бойынша, салық бойынша біраз ақпарат білдік деген ойдамыз. Қымбатты көрермен, сәлден соң бағдарламамыз жалғасады. Алыстамаңыздар.